Армысыздар. Жыл сайын Қазақстанда білім гранты саны да стипендия мөлшері де артып келеді. 2024 жылғы 1 қыркүйектен бастап колледж студенттерінің шақыртақысы 50%-ға көбейді. Бакалавриат студенттері 20%-ға, ал магистранттар мен докторанттар 15%-ға көбірек шақыртақы алатын болды. Мемлекеттік стипендия студенттің оқу үлгеруі мен әлеуметтік санатқа жатуына байланысты жоғарылап отырады. Студенттер айына 140 000 теңгеге дейін шәкіртақы алады. Ол үшін не істеу керек, мұны білген абзал. Шәкіртақының қандай түрлері бар? Жоғарылатылған және президенттік стипендия кімдерге беріледі? Оны алу үшін не істеу керек, бүгін осы туралы айтамыз. 42 айдан бастап еліміздің жоғарғы оқу орындары мен колледж студенттерінің шәкіртақысы өсті. Білім қуған жастардың ай сайынғы ақшасы 15-50%-ға дейін көтерілген. Мәселен, колледж студенттерінің стипендиясы 50%-ға көтеріліп, жұмысшы мамандықтары бойынша 43 500 теңге болса, орта буын мамандарынікі 41 800 теңгеге жеткен. Сол секілді бакалавриаттың шәкіртақысы 47 000 теңгеге дейін, ал педагогикалық және медициналық бағыттарда оқитын қыз-жігіттердің стипендиясы 75 600 теңге болды. Бұдан бөлек магистранттар мен докторанттарға 15% қосылған. Мемлекеттік стипендия түрлері мен олардың мөлшері үкімет қаулысымен бекітілген. Қазір оның 3 түрі бар. Ең төменгі стипендия, жоғарылатылған стипендия және президенттік стипендия. Шәкіртақы тек жоғарғы оқу орындарында білім алып жатқан студенттерге төленеді деген түсінік қалыптасқан. Олай емес, кәсіптік техникалық оқу орындарында, яғни колледждерде, кәсіптік техникалық лицейлерде оқып жатқан білім алушылар да стипендия алуға үміткер бола алады. Шәкіртақы ай сайын Қазақстанның кез келген банкінде ашылған шотқа аударылып отырылады. Ең төменгі стипендия білім беру грантын жеңіп алған барлық студентке төленеді. Стипендияны оқу біткенше үзбей алу үшін студент әр сессияны өте жақсы немесе жақсы деген бағамен аяқтау керек. Студент пәндердің кем дегенде біреуінен қанағаттанарлық деген баға алса, келесі емтихан сессиясына дейін стипендия ала алмайды. Жазғы каникул кезінде стипендия жазғы сессияның қорытындысы бойынша, шілде айының соңында 2 айға бірден төленеді. Ал енді жоғарылатылған стипендия жайында айтсақ, емтихан сессиясының нәтижелері бойынша барлық пәнді тек үздік деген бағаға тапсырған студенттердің стипендиясына 15% қосылады. Сессия нәтижесінде бір сабақтан болсын жақсы деген бағадан төмен баға алса, стипендия жоғарыламайды. Бұндай стипендия ұту үшін міндетті түрде сабақ 5 болу керек. Және сіз ақылы да оқисыз ба, немесе грант па, оған қарамайды. Мен өзім грант оқып, стипендия қосымша алып отырдым. Сол себептен сабақты жақсы оқу керек, және жетістіктер жинау керек. Енді президенттік стипендияға әзгем тоқталайын. Президенттік стипендия ерекше сіңірген еңбегі үшін жоғарғы оқу орны студенттеріне ғана тағайындалады және студенттерді ғылыми зерттеу қызметімен айналысуға ынталандыруға, ең талантты және дарынды студенттер мен магистранттарға қолдау көрсетуге, сондай-ақ зияткерлік әлеуетті қалыптастыруға жәрдемдесуге бағытталған. Президент стипендиясы күндізгі бөлімде оқитын кемінде 700 студенті бар әрі жоғарғы оқу орындарына ғана бөлінеді. Президенттік стипендия күндізгі оқу нысанының студенттеріне 3-ші курстан бастап, және магистранттарға 2-ші курстан бастап үздік білім алушыларға мемлекеттік білім беру гранты, сондай-ақ ақылы негізде де тағайындалады. Президенттік стипендия университет ректорының бұйрығымен оқу жылына бір семестрге беріледі. Дегенмен ғылыми кеңестің шешіміне сәйкес бір студентке қайта тағайындалуы мүмкін. Бірінші шарты ешқандай төрт болмау керек, барлығы 5 болу керек. Содан кейін ғана барып қана сенің жетістіктерің қарастырылады. Стипендиялар жайлы факультеттен, сонымен қатар университеттің өзі айтып отыратын болады, ақпараттармен бөліседі. Сол себептен белсенді қарап отыру керек. Басқа өңірлерде тұратын колледждер мен кәсіптік техникалық оқу орындарының жоғарғы оқу орындары студенттері мен магистранттары үшін жол жүру төлемдері қарастырылған. Жолақы білім алушыға ақпан мен маусым айында қолма-қол беріледі, не төлем картасына аударылады. Сондай-ақ 2025 жылғы 1 қыркүйекте шәкіртақы бакалавриат студенттеріне тағы 20%-ға, магистранттар мен докторанттарға 15%-ға көбейеді. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай, құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал. Аман болайық. 24 кезет телеарнасында кездескенше.